Әлемдер семинариясында 1920 жылға дейін еңбек етті. Осы жылдар ішінде қанша жетістіктерге жеткенімен, өткерген қиындықтары да аз болмады. Көтерген құрсақтары тұрмайды. Ең ауыры 1919 жылы өмірлік жары әрі ұстазы болған Нұрғалидан айырылады. 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріс, одан кейін жаңағы 1918-20 жылдары болған азамат соғыс кезеңдерде жаңағы Семейді басып алған ақтар большевиксің деп Нұрғалиды атып кетті. 1919 жылы. Нұрғалидың қазасынан кейін Назипа Құлжанова Ақмолаға қоныс аударады. Онда сол кезде Еңбекші Қазақ газетінің редакторы болған Сәкен Сейфуллиннің шақыртуымен келеді. Осыдан бастап ұстаз Назипаның журналистік қыры кеңінен көріне бастайды. Назипан сол кезде жазған көптеген мақалалары сол кезде жарық көрген барлық газет журналда жарияланды деп айтуға болады. Назипан жазғандары. Сонымен бірге Назипан аудармашы ретінде жан Горкидан аударды дейміз. Сонымен бірге Абайдың өлеңін жел үстінде жарғайды орыс тіліне аударып, неге безветренные ночная луна деген атпен сол кезде Сибирский студент деген журнал шығады екен, сол журналға жариялаған екен. Бұл кісінің шығарған өлеңдері бар, Жоқтау, тағы сондай ана кімге байланысты? Ленинді қайтыс болуына байланысты Жоқтау несін шығарған. Тағы кімге? Надеждаға, Крупскаяға арнаулы көңіл айту хат телеграммасында жіберген бұл кісі. Кезінде солай жұмыстар атқарған. Керемет білімдар, орыс тіліне жетік, соншалықты түсінігі терең, философиялық дүниетанымы терең Назипа орыстың классикалық әдебиетінің үздік маржан шығармаларын қазақ тіліне аударады. Ол жаңағы атақты орыстың жазушысы Короленконың, Максим Горкийдің, Лавренттің, Скиталецтің жаңағы шығармаларын қазақ